Саламатсыздар ма, білім алушылар. Аты жөнім Нышанова Гүлнар Әлімбаевна, биология пәнінің оқытушысы. Біздің бүгінгі тақырып түр түзілу және түр түзілудің оқшауланушы механизмдері. Жалпы сабақтың мақсаты түр түзілудің тәсілдерін, механизмін қарастырамыз. Сонымен қатар түр түзілудің тәсілдерін салыстыра отырып, оқшаулаушы механизмдерін түсінеміз. Репродуктивті оқшаулануға өз мысалдарымызды ұсынамыз. Түр түзілудің түрлеріне анықтама беріп, оларға тоқталатын боламыз. Жалпы, эволюция дегеніміз не? Эволюция ол бізде өрлеу, өркендеу деген мағынаны береді. Яғни ол дегеніміз осы біздің биологиядағы тірі табиғаттың қайта айналып келмейтін және тура бағытталған тарихи дамуды айтуымызға болады. Жалпы эволюция бірнеше бөлімдерден тұрады. Ол микроэволюция және макроэволюция. Микроэволюция ол түр түзілу географиялық және экологиялық деп бірнеше топқа бөлінеді. Ал макроэволюция туыс, тұқымдас, отряд, класс, типтің түзілуі деп бөлінеді. Ал ары қарай ол биологиялық прогресс және биологиялық регресс деп бірнеше топтарға бөлінеді. Жалпы түр дегеніміз не? Түр дегеніміз ол құрылысымен атқаратын қызметтері ұқсас, шығу тегі бір, өзара шағылыса алатын және де сонымен қатар бір ортада тіршілік етуге бейімделген, өздеріне тән таралу аймағы бар даралар жиынтығын айтамыз. Түр түзілу жаңа түрдің пайда болуы, яғни ол өте күрделі, әрі ұзақ уақыт аралығын қамтитын эволюциялық процесс деп айтсақ болады. Популяция. Популяция дегеніміз бір түрге жататын, белгілі бір таралу аймағында тіршілік ететін, бұдандаса алатын, сонымен қатар өсімтал ұрпақ беретін даралар жиынтығын біз популяция деп атаймыз. Жалпы, осы эволюцияға өз үлесін қосқан, яғни жаңа түрдің пайда болуына алғаш рет Чарльз Дарвин табиғи сұрыптау тұжырымдамасында ерекше атап көрсетті. Яғни ол өз тұжырымдамасын дивергенция деп атады. Дарвиннің жалпы пікірі бойынша кез келген ірі жүйелік топтар бастапқы бір ғана ата тектен пайда болып, одан кейін кейбір белгілер арқылы бір-бірінен ажырай бастаған. Мұны бізде монофилетикалық теория деп атаған. Жалпы эволюция түр түзілу, географиялық түр түзілу және экологиялық түр түзілу себептері деп бірнеше топқа бөлінеді. Жалпы географиялық түзілуге мысал келтіретін болсақ, бұл жерде қояндарды алсақ болады. Яғни қоян ауданы кеңейген сайын көп түрлі қояндардың түрлері пайда болады. Ал экологиялық түр түзілуге бұл жерде қорек арқылы басқа түрге өту, мінез құлқындағы өзгешілік, әртүрлі уақытта өніп өсу, будандастыру, хромосома санының көбеюі және тағы басқаларды келтірсек болады. Жалпы, географиялық түр түзілу және экологиялық түр түзілуді алып қарастыратын болсақ, географиялық түр түзілу бұл популяцияда географиялық изоляция әсерімен жаңа түрлердің жасалуы, яғни олардың кеңеюі немесе бөлшектенуі арқылы жүзеге асады. Ал экологиялық түр түзілу бұл белгілі бір түрдің ареалы ішінде популяция дараларының жаңа тіршілік ортасын игеруі арқылы түзілген жаңа түрлерді айтуға болады. Жалпы түр түзілудің түрлері үш топқа бөлінеді. Олар филетикалық түр түзілу, буданды түр түзілу және дегервентті түр түзілу.
Олардың әрғайсына тоқталатын болсақ, буданды түр түзілу дегеніміз не? Ол бастапқы екі түрдің қосылуынан жаңа бір түрдің пайда болып, табиғатта түр санының азаюы болады. Міне мына жерде суретте көрсеңіздер болады. Келесі, ол бізде филетикалық түр түзілу. Бұл жерде де суретте қарап тұрсаңыздар, бастапқы екі түрдің өзінен бірте-бірте жаңа бір түр түзіліп, түр санның өзгермеуін айтуға болады. Ал дивергентті түр түзілу, бұл жерде бастапқы бір түрден жеке топтардың бөліну арқылы екі немесе одан да көп түрдің пайда болуын айтуымызға болады. Бұның барлығы мына жерде суретте көрсетіліп тұр. Жалпы оқшаулау дегеніміз не? Оқшаулау ол тірі ағзалар арасында туындайтын, жаңағы олардың жанасуына кедергі жасайтын тосқауылдарды айтсақ болады. Жалпы оқшаулау бізде екі топқа бөлінеді. Географиялық оқшаулану және экологиялық оқшаулану. Географиялық оқшаулану ол бір түр популяциясын бөлетін немесе ара қашықтықтың көптік айқын кедергілерін айтсақ болады. Ал экологиялық оқшаулану ол бір түр популяциясын бір белгілі бір аумаққа бөлетін мекен ету жағдайларының кешенін айтсақ болады. Енді жалпы барлығын қорыта айтқанда, популяциялардан жаңа түрдің түзілуі микроэволюцияның нәтижесі болып табылады. Яғни, географиялық түр түзілуде алғашқы аймақ табиғи кедергілерге байланысты бірнеше бөліктерге бөлініп, ондағы оқшауланған популяциялар түрлі эволюциялық факторлардың әсерінен өзгерістерге ие болып отырады. Және де келешекте жаңа түрлерге бастама беріп отыруы мүмкін. Ал экологиялық түр түзілу, жалпы қорыт айтқанда, биологиялық оқшаулануға негізінде көбею мерзімінің сәйкес келмеуіне және де түрлі жағдайларға байланысты жүреді. Бұл түр түзілудің ерекшелігі неде? Яғни түзілген жаңа түрлер бастапқы түрге көбірек ұқсайтын болып келеді. Жалпы қорытындымыз сол. Яғни осы тақырыпқа байланысты енді сіздерге бірнеше тапсырма беріледі. Бұл жердегі бірінші тапсырмамыз тақырып бойынша сұрақтарға жауап беру. Келесі тапсырма түр түзілу түрлерін сәйкестендіресіздер. Яғни бұл жерде бізге географиялық түр түзілу және экологиялық түр түзілу берілген. Және осыған бұл жердегі жаңағы қайсы түрі сәйкес келіп тұр, соны табасыздар. Ал үшінші тапсырмамыз бізде суреттер берілген. Яғни бұл жерде суретке мұқият қарасаңыздар, қай жаңағы суретте жаңағы жануарларымыз немесе өсімдіктеріміз қандай түрге жататынын анықтайсыздар. Жалпы біздің тапсырмаларымыз осы. Бүгінгі тақырыбымыз аяқталды. Сау болыңыздар.